Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай, жеңіл салатын рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін видеоны соңына дейін көріп, жаңадан көріп отырған көрмеген болсаңыздар, тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Оған керекті заттар: картошка, сәбіз, жұмыртқа және де қызылша. Барлығын ашып аламыз. Оларды осылай майдалап, жұмыртқаны осылай майдалап ұсақтап турап аламыз. Қалғандарын теркуден өткізсеңіздер болады. Пачуба салаты өте оңай рецепт және де қалай жасалу жолдарын көрсететін боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіздер. Лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Өздеріңіз көріп тұрғандай сәбізімізді теркуден өткізіп алдық. Енді сіздерде майда терку болса, майдалап өткізсеңіздер болады. Қызылшаны өткізіп жатырмын. Барлығын осылай өткізіп алғаннан кейін жұмыртқаның сарысын бөлек, ағын бөлек майдалап турап алатын боламыз. Мына барлығы дайын болды және де бізге балық қажет болады. Бізге пелай қажет болады. Сіздер енді үлкендеу тәрелкеге жасайтын болсаңыздар, үлкендеу кесеге жасасаңыздар болады. Мына қызылшамызды жақсылап пелайдың жан-жағына жағып тұрып, әдемілеп осылай жасап аламыз. Оның үстіне азырақ майонезімізді қойып, оның үстіне осылай картошкамызды қойып шығатын боламыз. Енді оның үстіне жұмыртқаның сарысын қойып жіберетін боламын. Енді оны ең бетіне қойсаңыздар да, енді ол өз қалауларыңыз бойынша. Міне сәбізімізді теркуден өткізген сәбізімізді осылай қойып шығамыз. Оның үстіне жұмыртқаның ағы және де арасына осылай майонезді жағуды ұмытпаңыздар. Осылай бәрін жағып болғаннан кейін үстіне осылай балығымызды қойып шығатын боламыз. Балығымызды қойып, міне өздеріңіз көріп тұрғандай пелайменен осылай тәрелкеге аударатын боламыз. Бетіне енді өз қалауларыңызша сәндесеңіздер болады. Енді мен майонезбен осылай сәндеп қойдым. Міне менің видеом ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелмеген жаңа көрермен болсаңыздар, тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Өте керемет салат, жеңіл салат, әрі пайдалы. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай дәмін көріп жатырмын. Өте дәмді болып шықты. Назарларыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.